Жүзіп Ирен, Петропавлды құтқарушылар осындай атаумен балаларға арнап акция ұйымдастырып жатыр. Мақсат балаға су жағасында әрі суда өзін ұстау тәртібін түсіндіріп жүзуге үйрету. Барлығы 20-дан астам жеткіншек жиналыпты. Сабақтың ұзақтығы 2 сағат, аптасына 2 рет өтеді. Балаларға дәріс беруші құтқарушылардың өздері. Сабақ барысында балаларға жүзуді және де төтенше жағдай туған уақытта қандай іс-қимылмен қандай іс-қимыл жасау керек екенін түсіндіріледі. Және де Петропавл қаласының төтенше басқармасы жергілікті полиция қызметкерлерімен бірге Петропавл қаласы бойынша рұқсат етілмеген су айдындарында рейдтік шаралар өткізіледі. Суға түсіп жатып сіңір тартып қалса, тыныс тарылса, су тартса не істеу қажет? Бастысы абдырамау керек дейді мамандар. Суда жүзудің негізгі іс-қимылдарын жасау арқылы өз-өзіңді жағаға алып шығуға болады. Сондай-ақ құтқарушылар балаларға суға батып кете жаздаған адамға алғашқы көмек көрсету, жасанды тыныс алдыру, жүрекке сырттай масса жасау тәсілдерін көрсетті. Самодействие, если судорога схватывает. Суда жүзіп жүріп сіңір тартылып қалған жағдайда сасқалақтамай денені босытау қажет. Адам қобалжыған сайын су адамды астына қарай тарта береді. Осындай жағдайдың алдын алу мақсатында балаларға тиісті ережелерді түсіндіріп жатырмыз. 11-12 жастағы балалар құтқарушылардың айтқанын ұйып тыңдады. Жүзіп үйрен шарасы құтқарушылар бірнеше рет өткізген. Жыл басынан бері аталған сабаққа 8 мыңға жуық бала қатысыпты. Научились, как спасти человека. Суда қауіп туындаған жағдайда не істеу керектігін айтты. Және батып жатқан адамды құтқару тәсілін көрсетті. Прыгаешь с высокого места. Биіктеу жерден секірмес бұрын судың тереңдігін тексеріп алу керек. Судан кейін ғана секіруге болады. Бұл шараның маңызы зор. Суда болуы мүмкін келеңсіз жайттардың алдын алуға септеседі. Судағы қауіпсіздік ережелерін бала ғана емес ересектер де қаперде ұстауы қажет. Гүлден Сембаева, Азамат Баймұқан, МТРК.